Бір сәттік қызық үшін қыруар қаржына сұрап еткісі келмеген Сәтжан бұл істі біраздан бері ойға алған екен. Отағасының қайырымдылық туралы ойын құптай кеткен жары Әсем де қолдан келгенше көмегін аямаған. Студент кезімізде қарттар үйіне барып концерт құрамыз. Сол кезде маған осыдан бір 7-8 жыл бұрын ойыма идея келген, сондай ой келген. Сол үйленсем бұйыртса, осындай үйге бір кішігірім көңіл көтеріп, тамаша бір сыйлық жасайым деген ой келген. Бұнда алдын келгем, сонан басшылығымен ақылдаса отырып, біз ойлағамыз бір кішігірім бір түскі ас берсек па деп солай. Бұнда мемлекеттен барлық нәрсе бөлінген екен, тамақ жағынан ешқандай қиындық жоқ деді. Сол себептен керек заттарды мүмкіншілігіңіз болса, осылай көмектессеңіз дұрыс болатын еді деген басшылықтан солай ұсыныс болды, біз соны қабыл алдық. Күні кеше ғана шаңырақ көтерген екі жас мүмкіндігінше мүгедек балдардың көңілдерін көтеруге тырысып жүр. Орталық басшыларымен ақылдаса отырып, мекемеге қажетті кабельдік телеарна қондырғысын орнатып беруді жөн санаған. Жас отбасы мұнымен қоса тынығу бөлмелеріне де арнайы құрылғыларын ала келіпті. Ажырасып байларға мен тілейтінім, бақытты болсын, баянды болсын. Бұл жастар ұзақ, келесі жастарға өнегелі іс жасап отыр деп ойлаймын. 2016 жылы ашылған бұл орталықта бүгінде 76 бала ем қабылдауда. Олардың 80%-ның денсаулығы өте ауыр жағдайда екен. Орталыққа көмек қолын созамын деушілерді қуана қарсы аламыз деген мекеме басшысы, жас отбасының бұл тірліктері өзгелерге үлгі болса дейді. Гүлнар Асқарқызы, Антон Семенов, Нарньюс.